құрметті достар ә, сіздерге бұған дейін мен уәде бергенімдей әрі оқырманның сұрауы бойынша құтадығу білікті таныстыру жұмысын жалғастырамыз ә, көп адамның сұрайтын тақырыптарының бірі қарахан дәуіріндегі ә, діни ахуал құтадығ біліктегі діни мәтіндерді көп сұрайды ә, жалпы жүсіп баласағын дінге деген көзқарасы қандай болған деген сияқты енді білесіздер жүсіп баласағынның құтадығ білік еңбегі мың алпыс жылы жазылған мың шылы жылы толық аяқтап ханға сыйлайды ол 85 тараудан тұрады 6645 бейт бейт деп отырғанымыз екі жол бөлем енді сол 6645 бейттің 33 бейті бірінші бөлімінде 33 үш тәңірі әззә жәллә өгдесі айор деген тақырып қозғалады яғни бұл деген сөзіне тәңірінің құдіреті туралы айтылатын жалпы тәңірдің алланың жаратушының жалпы құдіретін дәріптеген отыз бәйт бар енді осы отыз үш барлығын болмаса да біз бірнешеуіне тоқталғымыз келіп отыр мен арнайы болған қатысты махаллада жазғанмын ғалымдармен бірлесіп енді отыз үш бәйітте бір ерекшелік бар қарахан дәуірі білесіздер жалпы түркі даласында исламның ә, кеңірек тарап жатқан кезі бірақ бір ерекше бір мән беретін дүние бар ол жерде ә, оның нәрсе діни терминдер діни терминдердің барлығы арабша немесе фарсша емес керісінше көне түркі тілінде терминдер қалыптасқанын көреміз ә, енді сол терминдердің қалай қалыптасқанына біз қазір тоқталамыз мәселен бір ә, статистика келтіре кететін болсақ жалпы құтадығбілікте алты мың алты жүз бәйіттің ішінде алла жаратушы деген жалпы жаратушының сипатын беретін көне түркі терминдер кездеседі мысалы үшін баят деген сөз бар баят деген сөз әуелден бар яғни арабшада қадим деп келеді ғой сол мағынаны беретін баят деген сөз 285 мәрте қолданған иді деген сөз қазір біз ие дейміз ғой сол иді деп қолданған ол 106 мәрте қолданған тәңір сөзі 48 мәрте еркілік ә, төріткен уған кешірген егиткен мәңі мұңсыз бір деген сияқты көне түркі терминдері ә, діни терминдер көп қолданылған мінекей осыны біз нақты бәйіттер арқылы ашып көрсетсек иә бұған қатысты енді ғылыми тұрғыда айтатын болсақ қаншама ғалымдар талдаған зерттеген оған шынымен тоқталатын болсақ ұзақ уақыт алады біз сіздерге бәйітке тоқталсақ мысалы бірінші бәйіт баят аты бірлә сөзік башладым Төріккен, егіткен, кешірген едім дейді енді қараңызшы бірінші баят аты бірлә сөзік башладым баяттың атымен сөз бастадым дейді баят деп отырғанымыз әуелден бар арабшада қадим деп келетін әуелден бар яғни бүкіл жаратылыстың бастауында тұрған әуелден бар жаратушының атымен сөз бастадым дейді сөйтеді ол төріткен дейді Төрткен. Төрткен деп отырған жаратқан деген мағынаны білдіреді біз орхон жазбаларын күлтеген жазбаларын қарайтын болсақ сол жерде төрткен деген төрміш деген мысалы етістік қолданған екінші игиткен дейді игиткен Ә, біз қазір алпыс екі тамырын әуелден құдай идірген деген сияқты Майлы майлықожаның термесінде болмаса нар идірген деген сияқты қолданамыз иә бар енді соны яғни ә, төліне енесі иіп жатыр ғой соны игізіп идіріп тұрған деген мағынада деп ойлаймын игиткен деген сөз бар яғни рызық несібе берген деген мағынаны білдіреді сосын кешірген деген сөз бар кешірген деп келеді кешірген ол біздің тілімізде әлі күнге сақталған ә, түрік халықтарының кп көбісінің ә, ә, тілінде бұл кешірген деген сөз сақталмаған ә, мысалы түрік тілін алатын болсақ афеден дейді араб тіліндегі мағынасы термин қолданылады және кешірген идім дейді идім деген ием деген мағынаны білдіреді яғни ескі түркшедегі д лар иға айналған біздің қазіргі жаратушы ием кешірімді ием деп отырған сол ие деп отырған, содан қалған яғни әуелі бүкіл жаратылыстың бастауындағы баяттың атымен сөз бастадым ол жаратты рырзық несібе берді кешірген ием дейді көрдіңіз ба бірінші бәйіттің өзінде бес алланың бес сипаты айтылып тұр бұлардың бірде біреуі арабша немесе фарсша емес бұл көне түркі терминдері келесі екінші бәйітте өкіш өгді бірлет түмән миң сәнә оған бір баятқа аңар жоқ фәнә дейді яғни үкіш деп отырғанымыз көп деген мағынаны білдіреді өгді ә, деп отырғанымыз алғыс мақтау мадақ деген мағынаны білдіреді бірлет түмен мың деген көп мыңдаған деген сөз сәнә деп отырған енді араб тілінен енген сәнә дұғасы деп айтылады мысалы мақтау мадақ жалпы иә деп отырған тағы бір сөз бар бір бирбаят аңар жоқ фена дейді Оған да жаратушының бір аты бұл да көне түркі тілінде деген сөз бәріне күші жететін құдіретті деген ұғымды білдіреді оған бір баятқа жаңа бірінші бәйітте баят дей бастайтын болса екінші бәйітте тағы сол баятты қолданып тұр оған бір баятқа құдіретті бір тәңірге бір аллаға аңар оған жоқ фена Я, фена деген мүлде жоқ болып кету деген сөз жоқ болып кету ө, оған тән емес жалпы ол жоқ болмайды деген мағынаны білдіреді сонда сансыз көп мадақ пен мың шүкір құдіретті бір аллаға өлу жоқ болу жалпы оған тән емес деген мағынада ұғым шыға келеді ал келесі бәйітте яғыз ер, ешіл көк күн ай бірле түн төрітті халайық өт өд, өділік бұ күн дейді яғыз ер деп отырған қоңыр жер ә, күлтегін жазбаларында да яғыз ер деген кездеседі яғни ә, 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 қара жер ә, жасыл көк дейді ә, көк деп отырған жалпы аспан аспан деп отырған ә, сөз ә, фарсының сөзі ғой асуман деген сөзден біз аспан қылып алғанбыз ал оның көне түркшесі көк деп айтылады яшыл көк дейді яғни біз көк аспан деген мағынаны білдіреді яғни күн ай бірле түн дейді күн ай түн төрітті халайық дейді төрітті жаратты халықты бүкіл мақұлықты өт өділек дейді өт өділек деп отырғаны уақыт заман деген, деген мағына бұ күн бүгінді заманды уақытты бәрін сол жаратты дейді мінкей алланың сондай сипаттарын айтып атды келесі бәйітте тіледі төрітті бұ болмыш қамуқ, бір оқ бол тиді болды қолмыш қамуқ, дейді яғни yani, ол қалады тіледі қалады төрітті жаратты бұл бұ болмыш қамуқ, барлық қамық деп отырған барлық болмысты бүкіл жаратылысты жаратты дейді бір өк бол тиді бір мәрте бол деді сөйтті де барлық нәрсе қолмыш яғни қалаған нәрсесінің бәрі болды дейді былай қарасаңыз бұл мәтін құранда да аятта келсе де, алла тағала бол деді де барлығын болдырды жаратты деп біледі. мінекей сол аятпен де үндесіп жатыр бұл жерде келесі бәйітге қарайтын болсақ Қамуқ барша мұңылық төретілміші мұңы йоқ иді бір аңар йоқ іші барлық барша қамуқ барлығының мұңы бар барлығы мұқтаж жаратылғаның барлығы мұқтаж мұңы жоқ жалғыз ие дейді мұңы йоқ иді бір аңар бір ғана жалғыз алла ие мұңы жоқ оның ә, сыңары жоқ йоқ іші дейді іші деп отырған бұл оның сыңары жұбайы жоқ деген сөз ей еріктілік дейді одан кейін жаратушыға бағыттап айтады ей еріктілік оған, меңі мұңсыз баят қараңызшы ей деп жара... қаратпа сөзретінд айтады да еріктілік бұл да жаратушының бір аты еріктілік деген құдіретті деген мағынаны білдіретін Оған деп отырғанымызда да күшті деген мағына меңі деп отырғаны мәңгі мұңсыз ешқандай мұңы жоқ мұңсыз баят дейді жаратушы еріктілік оған меңі мұңсыз баят бір қатардың өзінде алланың бес сипатын айтады ярамаз сеніңден дейді. сенен басқаға бұл есімдер жараспайды бұл саған ғана тән дейді ә, келесі бәйт. назар аударсақ Ұлығылық саңа ол бедүклік саңа сеніңден адын жоқ саңа түте дейді Яны ұлықтық саған ғана биіктік саған ғана тән сенен басқа ә, сенмен тең келетін ешкім жоқ дейді бұл бәйітте бір бәйіт бар меніде бір, мен бір аса қатты таң қалдырған бәйіттердің бірі ей дейді бір дейді ә, жаратушыға қарата айтып жатыр ей бір дейді ешқандай сыңары жоқ жалғыз әй бір берекмес сана саңа бир адн сен әй бір дейді саған ешкім келіп қосылып бірігіп кетпейді дейді саңа берекмес, саңа бир адын адын деп отырған басқа деген сөз басқасы саған келіп бірікпейді дейді қамуқ ашынуда сен сен өңдің кидін дейді Барлығын бастауында ашынуда бәрінің бастауында сенсің дейді бәрінің бастауы да соңы да сенсің барлығы өтпелі саған ешкім бірікпейді кейде мынандай бір ә, сол замандарда бір не болғанда жаратушы мен басқа нәрсенің бірігіп кетуі деген ұғымдар болған бұл соны айтады керісінше саған ешкім бірікпейді дейді саған ә, ешкім біріге алмайды әуелінде де сенсің соңында да сенсің дейді ә, бұл жердегілерді бұл мәтіндерді естігенде сіздер мүмкін құран аяттарымен салыстырып отырсаңыздар болады мысалы осындай сияқты Ә, яшыл көк безедің түмен жұлдызын қара түн яраттың ярық күндізін дейді ә, көк аспанды жұлдызбен безендірдің қара түнді жарқыраттың дейді күндіз қылдың ә, ұшығлы орығлы тынығылы, неше терелгеу сеніңден бұлып бір ише дейді ұшығлы, деп отырған ұшқан орғлы деген жорғалаған жүрген тынығылы тыныс алушы қаншама неше Не, ә, терелге тірелердің барлығы сенің, сенен ырзық несін табады дейді сеніңден болып, бір ие дейді ішетін жейтін сенен қана алады дейді Әй, мұңсыз идім дейді Әй, мұңсыз ием сен бұл мұңлық құлың дейді мен мұңлық бір мұңы көп бейшара құлыңмын дейді сұйырқап кешіргіл язуқын қамық дейді сұйырқап деген сөз жарылқап мейіріммен қарап кешіргіл менің күнәмді кешір язуқ дейді язуқ күнә деген сөз иә жазық дейміз ғой біз бірінші тілек бір аллаға жазбасқа деген сол жазбасқа деп отырған сол жерде күнә деген мағынада ғой жаңағы язуқ менің барлық язуқын қамық бүкіл күнәмді жарылқап кешір дейді келесі бәйітте ә, саңар оқ сығындым ұмыншым саңа мұңатмыш ерімді елік тұт маңа дейді саған саңар деп оқ деп отырған ғана саған ғана сығындым сығындым сыйындым ұмыншым саңа үмітім сенде сенен ғана үміт етіп саған ғана сыынамын ә, дейді мұңатмыш жерімде мұңайған жерімде мені қолда маған көмектес дейді бір қызық соңғы бәйіттерінде осы бөлімнің соңғы бәйіттерінде айтады да сеуік берле қопырғыл мені елік тұтта шығыл көнеелік күні өте бір керемет терминдер айтылған жерлер осы Севік себук дейді Савшы деп отырғаны пайғамбар деген мағынаны білдрді бұл пайғамбар деген сөздің бұл парыша ғой пайғамбар деген сөз ал арабшасы расул дейд, дейді нәби дейді иә ал көне түрікшеде сабшы деген қолданады ялаваш деген қолданады ялавар деп те де қолданады елші деп те де қолданады енді Севік сүйікті деген сүйікті пайғамбармен дейді сүйікті мен, себік сапшы берле сүйікті мен бірге қыл мені бірге ақырет күні мені пайғамбармен бірге оят дейді елік тұташы қыл оны маған шапағатшы қыл елім қолымнан ұстайтын қолымнан тұтатын ұстайтын мені маған оны шапағатшы қыл дейді қай кезде көнелік күні дейді яғни ақырет демейді ақырет күні деп тұрған жоқ көнелік дейді көне деген сөз тура әділ деген мағынада ал ақырет күнін көне күні түркі тілінде әділдік күні дейді нағыз тарасы, тартылып бүкіл әділдік айтылатын күн дейді көнелік күні ақыретте мені сүйікті пайғамбармен бір қыл онымен бірге ояндыр дейді оны маған шапағатшы қыл сөйтіп отыз үш бәйіттен тұратын бөлімінің соңғы келесі бәйітінде түзі төрт ішіңе түмен мен сәлем, тегіргүл кесіксіз тұташы ұлан дейді түзі төрт ішіңе іші деп отырған бұл жерде досы яғни пайғамбардың төрт досына мың дейді. Тегіргіл кесіксіз оған жеткіз тегіз дейді жеткіз менің сәлемімді дейді әрдайым менің сәлемімді жеткіз деп ә, сахабаларға деген құрметінде осы жерде енді бір ерекше бір нәрсе құтад білікте ә, нәби пайғамбар дегендерден гөрі көне түркі терминдер қолданады ә, пайғамбардыңсаш ә, ялағаш ялавар елші деп қолданады қиямет күн, көнелік күні дейді ал сахаба деген сөздің орнына керісінше төрт ә, іші деп қолданады яғни төрт досы деген мағынада қолданады енді қысқасы бұл ә, мәтіндерді айтып отқандағым, бұның әрқайсысын ә, жеке жеке талдап 33 үш тоқталға тоқталуға болады әрине ә, бірақ біз мақаламызда арнайлап осы 14 төрт тоқталған болатынбыз егер осы айтылып жатқан бәйіттерді тыңдаған кезде қазақ тіліне қаншалықты жақын екенін көреміз иә төрт десек төрт түмен мың сәләм сәлем енді арабшадан келген тегіргүл деген тигіз жеткіз мысалы түзу деп отырған бүкіл елге деген мағынаны білдіреді бүкіл барлығына деген бізде әлі де қолданылады деген сияқты елік яғни елік қол деген мағынаны білдіреді Мұңадмыш, мұңайған сал мұңат дларды иға айналған мұңаймыш яғни мұңайған кезімде саңар саңа сығындым сыйындым маңа маған ерімде яғни жерімде кезімде деген мағынаны білдіреді былай қарасақ құтадліктегі мәтінді оқып отырсаңыз қазақ тіліне қаншалықты жақын екен көресіз яғни yani, бұл жерде тек қана қазақ тілі деген сөз емес ә, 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 қазіргі түрік тілдерінің барлығына да жақын яғни yani, біздің ә, қазақ тілді біздің ә, қазақтың жалпы та қаншалықты жақын түсіне алатындығын айтқым келіп жатыр бұл жерде ә, енді бүгінгі ә, видеомыздың соңына да келіп жеттік ә, бұл мәтіндер сізге қаншалықты қызық болды ә, осыдан 952 жыл бұрын жазылған яғни ә, он ғасыр бұрынғы біздің бабаларымыздың ә, сөзі олардың дүние танымы, олардың көзқарасы олардың ә, алла туралы таным түсінігінің жалпы жаратушы туралы таным түсінігінің қандай болғандығын қысқаша баяндауға тырыстық егер қызық болса бұдан кейінгі сабақтарымызда біз ә, пайғамбарды сипаттаған оның төрт сахабасын сипаттаған басқа да мәтіндерге тоқталамыз сіздер де біздің каналымызға тіркеліп пікір жазып бөліссеңіздер құба құп болар еді бөліскен дүниеміз сіздердің пайдаларыңызға жарасын деп тілейміз қош сау